Жамбылдағы жұмыспен қамту жауапты мекеме бүгін сөгіс арқалады. Себеп статистика департаменті мен аталған басқарма арасындағы мәліметте айтарлықтай айырмашылық бар. Нақтысы екі мекеменің есебі сәйкес келмейді. Яғни жұмыспен қамту орталықтары жақсы жұмыс нәтижесін көрсету мақсатында жалған мәліметтер беріп отырған. Бұл заңсыздықта 9 айдың қорытындысы бойынша зерделеу жұмыстарын жүргізген прокуратура анықтаған. Аппараттық мәжілістен әріптесім Аягөз Тілеуханқызы анығырақ айтады. Прокуратура ұсынысы бойынша аппараттық мәжілістен басқармаға менің тарапымнан сөгіс, аудан әкімдері өздері жұмыспен қамту орталығы өзінің орынбасарына ұсынысын берсін. Бұл бүгін аппарат мәжілісінде жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына берілген жаза. Себеп те сан алуан. Жалған мәлімет беру деген қазір жаңалық емес. Қағазға қатталған әдемі есептер тек тексеруден соң ғана әшкере болып жатады. Аталған басқарманың жұмысына зерделеу жасаған прокуратура органдары берілген мәліметтің статистика департаментімен мүлдем сәйкес еместігін анықтапты. Мәселен, бірінде өңірдегі жұмыссыздар саны былтыр 25670 адам десе, министрлікке жауапты басқарма 7426 азамат жұмыссыз деп есеп берген. Статистика органдар жұмыстардың санын нақтылау кезінде өздері белгілеген респонденттер арасында жүргізген сауалнама нәтижелері ғана басшылық қалады. Оның үстіне олардың респонденттері туралы мәліметтер қызметтік құпияға жатады. Статистика департаменті респонденттер ішінде жұмыстарды анықтап, олар жұмыспен қамтуға ықпал ету мақсатында олардың тізімін сұрату хатымызға ол мәліметтер қызметтік құпияға жататындықтан жауап ала алмады. Сондықтан бұл екі дерек көздерінің мәліметтері ешқашан сәйкес келмейді. Мен үшін отырмын, сіз қазір айтып отырсыз. Статистика бөлек мәлімет береді, мен бөлек жұмыс істеймін. Ондай болмайды. Сіздер бұл мәселені шешу керексіздер, Нұржан Сергеевич. Этот вопрос надо решить окончательно. Мұндай сәйкессіздіктің барынан құзырлы министрлік хабардар дейді жауаптылар. Алайда арадағы алшақтықты тиісті мекеме басшылары тексеруші орган өкілдеріне дәлелдеп бере алмаған. Қалай болғанда да жұмыспен қамту орталықтары өз жұмыстарын мүлтіксіз көрсету үшін жақсы деген көрсеткішті көтеріп, ал кемшілікті фактілерді кемітіп бергені айдан анық. Кәсіптік оқудан өткен азаматтардың бірде біреуінің жұмысқа қабылданбағаны айтылған айғақтардың бірі ғана. Міне, жергілікті атқарушы органдар өздерінің статистикалық көрсеткіштерін көтеру мақсатында жұмыстарды формальды жұмысқа орналастырып, мүлдем мониторинг жүргізбейді. Нақты көрсетіп тұр, біз қазір көріп тұрмыз. Тексеру барысында, егер сіздер өздеріңіздің жұмыстарыңызды шындығын дәлелдесеңіздер, бұл представление түспейді. Дәлелдеңіздер, жұмыс істеңіздер, көрсетіңіздер. Прокуратура қызметкерін көресіздер, қашасыңдар. Ақылы қоғамдық жұмыстарға тарту жастар практикасы қайтарымсыз грант сынды мемлекеттік бағдарламалар бойынша атқарылып жатқан жұмыстар есебінің де қағаздағы цифрға сай болуы тиіс. Себебі бұл қаржы көп салынатын саланың бірі. Биыл Жамбыл облысының жастарына қайтарымсыз грантқа 1 миллиард 400 миллион, ал 2,5% несиеге 1 миллиард 700 миллион теңге бөлінген. Үміткер көп, қаржының заңды бағытталуы тағы бар. Талаптар қатаң сақталу керек. Облыс әкімі бұл ретте комиссия құрамына бірде бір мемлекеттік қызметкердің болмауы қажет. Жұмысына араласпаңдар, ереже талаптарына сәйкес жұмысын ұйымдастырып беріңдер. Қаражат қаяққа кетіп жатыр, оның нәтижесі бар ма, жоқ па, соны мониторинг үнемі жүргізіп тұру керек. Тура сол жұмыс басқарма тараптан болу керек. Жұмыссыздықты азайту бағытындағы түрлі мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде біздің облыс былтырға қарағанда 6 миллиард теңге артық ақша алып отыр. Қыруар қаражаттың мақсатты жұмсалуы маңызды, ал оны қадағалау жауапты басшыларға аманат. Аягөз Тілеуханқызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.